Биылғы жылы Астана күнін мерекелеу барысында әуесқой автомобильшілер Crazy Drag Battle өткізді. Екібастұздықтар автожолдыздарды жүзбе-жүз көріп, жергілікті қатысушылар мен Павлодардан арнай келген қонақтарды жылы жүзбен қарсы алды. Көлік қозғалтқыштардың уілдеуі алыстан-ақ естіледі. Көрерменнің жан толғанысында шек жоқ. Темір тұлпар иелері көліктің маркасы мен қондырғыларының көлеміне қарамай, қалалықтарға нақты көлік жүргізудің шеберлігін көрсетіп, таң қалдыруға тырысып бақты. Осылайша жарыста жылдамдық жағынан бірінші орында павлодарлық Дмитрий жеңіп алды. Екінші мен үшінші орындарды екібастұздық жарыс қатысушылар иеленді. Ал көлігінің қондырғысы көлемі 1,9 литр болатын екібастұздық Виктор Комок өз деңгейінде бірінші орынға лайық деп танылды. Барлық жеңімпаздарға естелік сыйлықтар таратылды.